Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын! Домбыраны сандық нотамен үйренуге арналған кітапша. Бұл кітапша арқылы сіздер домбыраны нөлден бастап, бірден тартып кете аласыздар. Алғы сөз, қалай тарту керек, нені басу керек, барлығы ішінде бар. Тек қана сандарды санап табасыздар. Қағысты қалай қағамыз, міне, домбыраның құлағын қалай келтіреміз, барлығы ішінде жазылған. Тек қана, міне, сандарды басып отырасыздар: үш, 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 бес. Астында сөзі де дайын тұр, міне, сіздерге дайын. Жақсы, адамдар, мәнін үйреніп алыңыздар. «Аягөз, қайда барасың» әні бар.